Қаламызда біртінде 9 үй өртке оранды. Кесірінен 10-ға жоқ отбасы баспанасыз қалды. 50 шаршы метрге дейін шарпыған жалын 9 үйдің түгін қалдырмай күлге айналдырған. Қайта ешкім зардап шекпеген. Ал қала билігі үйлерінен айрылған халыққа көмек көрсетуден бас тартып отыр. Себебі неде? Мейрамгүл Салқынбаеваның материалында. Торғын Зилғарина бір түннің ішінде баспанасыз қалғандардың бірі. Несиеге алған дүние мүлкімен жуырда ғана жөндеу жасаған үйі әпсәтте күлге айналған. Өрттің қатты болғаны соншалық, тіпті кейбір тұрғындардың пәтер құжаты мен баланың туу туралы куәлігіне дейін жанып кеткен. Халық бұған өрт сөндірушілерін кінәлайды, өйткені жалынды дер кезінде өшірсе, тым құрғанда бір пәтерді аман алып қалуға болар еді дейді. Мен ойладым, пожарныйлар не қылса да пожарный деген аты бар ғой, сөндіреді деп. Жоқ, сөндірген жоқ. Кім бізге мына үйді бастан әрекетіп береді? Біз енді осылай қартайған 6-6 жасында қаңғырып жүруім керек қой? Тентіреп, қайда барам мен тентіреп? Ал қала билігі зардап шеккен отбасылардың үйін қалыпқа келтіре алмаймыз деп кесіп айтты. Өйткені 14 пәтерлі тұрғын үй әкімдіктің балансына кірмейді екен. Сондықтан баспаналар демеушілер мен қайырымдылық қорына жиналған ақшаның көмегімен жөнделедіміз. На сегодняшний день, согласно действующего законодательства, оказать помощь. Заңға сай жекеменшік үйлерді жөндеу біздің құзырымызға кірмейді. Қазір біз тұрғындарға қалай көмектесуге болатынын ойластырып жатырмыз. Әзірге өрттен кейін жиналған қоқысты тазалап жатырмыз. Осыдан 2 күн бұрын түнгі сағат 12-де басталған өртті құтқарушылар тек 2,5 сағатта әрең өшірген. 500 шаршы метрге дейін шарпыған жалын ағаштан жасалған шатырдан басталған. От электр жүйесінен болды ма, әлде әдейі қойылды ма, ол жағын төтеншеліктер де дөп басып айта алмай отыр. Сонымен қатар үйдің ішінен 27 литрлік баллон шығарылған болатын. Қазіргі уақытта өрттің негізгі себептері анықталу үстінде. Қазір үйсіз қалған 10 отбасы биліктегілер берген уақытша жатақханаларды пана етіп отыр. Аман қалғандарына шүкіршілік еткен тұрғындардың қайырымды жандардан көмек күтуден өзге амалдары жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.